Ел аумағында өтіп жатқан Таза Қазақстан экологиялық акциясына Түркістан облысының ауыл тұрғындары да белсенді атсалысып жатыр. Қазір өңірде жаппай сенбілік өтуде. Облыс тұрғындары саябақтар мен көшелерді тазалап, көше тегіп жатыр. Акцияға біздің тілшіміз Балым Әлшер барған еді. Балым, өзің айтып берсең толығырақ. Қайырлы күн, құрметті студия. Бүгін біз имамдардың саябағындамыз. Мұнда арнайы имамдарға арналған бақ. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір мұнда діни қызметкерлері және Жасыл Түркістан мекемесінің қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір орталық мешіттің имамы жүр екен. Сәлеметсіз бе, аға? Иә, сәлеметсіздер ме? Біз бүгін Таза Қазақстан акциясын, мына президенттің тапсырмасы бойынша Таза Қазақстан деген акция жариялады. Біз имамдар болымына имамдар аллеясын сенбілікке шығып, бүгін мына тазалық жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Қалай енді тазалық жұмыстарын қашаннан бастадыңыздар? Жалпы біз бұл аллея имамдарға берілгеннен кейін біз сенбілік ол жақты өткізіп тұрамыз. Президенттің тапсырмасы болғаннан кейін біз тағы да бір сенбілік имамдармен ұйымдастырып, мешіт жамағаты бар. Мешітіміздің имамдары бар, келіп бұл жерде тазалық жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Рахмет сұхбатыңызға. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, бұл акцияға тіпті имамдар да атсалысып жатыр, сондықтан сіздер де Таза Қазақстан акциясына үлестеріңізді қосыңыздар. Құрметті студия, біздегі ақпарат әзірге осы.